Кайырлуу күн достор. Бүгүн биздер Алла кааласа 9-чы сурак талдайтын болобуз. Және бүгүнүн баштап мен кичкене өзүмдүн күнделикти билген, бир жаңадан эстеген маалиметтеримди бөлүшүүдү жөн деп санап отурмун. Осы алдыңкы күнү мындай бир әңгиме эстедим. Өзүмө катты унады. Негизги әңгименин баары мындай. Биздерде кээ бир адамдар, яғни масштабты дүние жасагысы келет дейт да, өтө кең ауқымды дүние. Және onun бірден не бергенин каалайт, результат бергенин каалайт дейт да. Соған мыкты мысал ретинде келтирген экен да. Бир кисилер айтат дейт да, эгер кандайда бир адам өзү бир іс бастаса, оған сенин колундагы бир шам секилди дейт да, онун берер жарыгы әр кетсе бир 2 немесе 3 метрге дейін гана жарык бере алат дейт да. Сенин жасап жаткан исиң өтө мардымсыз, яғни күн секилди боло албайт, бүкүл жерге не жарык бере алмайт дегендей алып айтат да. Сол убакытта ол кисинин айткан жабабы дейт да, мага катты унаганы, балки менин жарыгым ондай катты бир кең ауқымда эмес чыгар дейт да, 2-3 метр гана жерди жарыктандыра алатын бар. Бирок мени сонол километр жердеги адам менин жарыгымды көрүп, осы жарыкка багыттап келет дейт, яғни жолун тауып кетет деген секилди айтат да. Демек, маңызды эмес биздин канчалыкты үлкен иш жасап жатканыбыз, маңыздысы биздин аз-аздан болсо да үнөмү жасап туруумуз, және сол аркылуу бир адамга да болсо пайдамыз тийүү, ол уже биздин өмүрүбүздөгү негизги функциябыздын аткарылгандыгы болар деп ойлойм. Жакшы, кеткен суракка токтолоек. Үлкен жетиликке киретін Европа елі дейт да. Жалпы енді үлкен жетилик дегенде большой семерка дейт. Енді ол әлемдегі ең ірі экономикасы тұрғысынан болсын, халқының әлеуеті, тұрмысы, тіршілігі, жалпы шаруашылығы жағынан болсын, ірі алдағы 7 мемлекет. Бірақ қазіргі таңда қарайтын болсаңыздар, үлкен 8-дікті шығарған. Мына картада Ресей жері қызылмен белгіленген. Демек, астына қараймыз, яғни Ресей белгілі бір уақытқа дейін болған, яғни немесе белгілі бір уақыттан кейін қосылған. То есть, енді қарайық. Үлкен 8-дік, негізі үлкен жетілік. Яғни Ресейді алып тастаймыз, қалған мемлекеттің бәрі үлкен жетілікке жатады. Біріншісі, міне батыстың жоғары дамыған мемлекетке басшылардың тұрақты болып келетін кеңесі, яғни кеңеске Германия Федеративтік Республикасы, міне одан кейін Франция, Ұлыбритания, Италия, Жапония, Канада, ақш, және де осы Ресейге дейінгі 7 мемлекет, және соңғысы Ресей мемлекеті деп көрсеткен екен. Енді жауабын таптық. Үлкен жетілікке кіретін Еуропа елі, ол бізде Италия болды. Дұрыс жауабы Ф. Енді өзге мемлекеттер туралы ақпаратта бөлсек, жалпы үлкен жетілік туралы бұл жазып қойды. Міне, оған 1957 жылы басталды алғашқы кездесу. Оған басында 6 мемлекет басшылық етеді. Германия, Франция, Ұлыбритания, Италия, Жапония, ақш деген секілді мемлекеттер. Одан кейін барып Канада қосылған. 1977 жылы Канада қосылды. 7 мемлекет басшылар тұрақты түрде кездесіп отырды. Одан кейін 1998 жылдан бастап Ресей басшылығы да қатысып келеді дейді. Енді бұл негізгі үлкен жетілік әлемдік экономикасында, энергетикасында, әлеуметтік жағдай және саяси қатынастардың өзекті мәселелерін талқылайды дейді. Соңғы жылдары үлкен жетілік, үлкен 8-дік басшылары әлемдегі лаңкестік және наркотрафикті ауыздықтауды және техногенді апаттар мен табиғат апаттарына қарсы күрес мәселелері назар аударуда. Яғни бұлар белгілі бір тарапта үлкен мемлекеттер қосылып, осындай дүниелерді шешуге тырысады. Жалпы енді мақсаты әлемдік қатынастар реттеудегі батыс елдердің ықпалын күшейту, саяси бағыттарын үйлестіру деген секілді дүниені жазып қойды. Енді сұрақтағы өзге де мемлекеттер туралы мәлімет беріп кетейік. Енді астаналарын тоқтайық. Италияның астанасы бізде Рим, Австрия Вена, то есть Дания Копенгаген, Португалия Лиссабон, Норвегия Осло. Жазылсыздар болады, Норвегия Осло деген секілді. Енді басқа да мемлекеттер туралы шағында осы мәліметтер. Міне, бұл бізде Австрия Республикасының туы, елтаңбасы, жері 83.871 километр, халқы 9 миллионға жуық халқы бар екен 2013 жылғы мәлімет бойынша. Міне, астанасы Вена қаласы. Және де міне картадан қарайтын болсаңыздар, жасылмен белгіленіп тұр. Италияның солтүстік шығысында орналасқан мемлекет ретінде қарастырамыз.
Жалпы енді Австрия туралы негізгі айтатын мемлекетіміз осы. Одан кейін Италия, енді дұрыс жауапқа келген Италия мемлекеті. Туы міне. Италия міне алдында сұрақта болды айтпақшы, Апеннин түбегінде орналасқан мемлекет деп. Италия парламенттік мемлекет, парламенттік республика. Алдағы уақытта республика түсіндіреміз. Республикалар қалай бөлінеді? Парламенттік және президенттік деп. Осы 2022 жылы алдында Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуы бойынша Қазақстан енді президенттіктен парламенттік республикаға көшіп жатыр. Жалпы халыққа үндеген жолдауында. Одан кейін Дания мемлекеті, ол бізде солтүстікте міне шағын ғана аумақты алып жатыр. Сонымен қатар бұл ірі Гренландия аралына иелік етеді. Дания патшалығы, корольдігі деп келеді. Міне ол Исландия түбегінде орналасқан, және Дания архипелагында орналасқан. Міне байрағы, міне туы өте шағын ғана аумақты алып жатыр. Жалпы ауданы 12.729 км квадрат, ал Қазақстанның ауданы 2,7 миллион км квадрат. Одан кейін жалпы Балтық теңізімен шектеседі. Осындай мәліметтер. Португалия міне туы мынандай, Пиреней түбегінде орналасқан мемлекет. Жалпы оңтүстік батыс Еуропа қиыр шетінде орналасқан, Атлант мұхитымен шектеседі. Испаниямен шектеседі, сонымен қатар бірақ қана мемлекетпен шектеседі. Испания мемлекетімен қарайтын болсақ, толыққанды Испаниямен шектесіп жатыр да. Жер көлемі 92 мың, халық саны 10 миллионға жуық адам бар. Халқының 99% португалдар, қалғаны испандықтар мен бразилиялықтар құрайды дейді. Егер де халық саны 94 немесе 95-тен асса, ол мемлекетті бір ұлтты мемлекет деп айтамыз да. Ал Қазақстан оның ішінде қандай жатады? Қазақстан оның ішінде көп ұлтты мемлекетке жатады. Енді Норвегия міне Норвегия корольдігі, туы міне көріп тұрғандарыңыздай орналасқан, яғни Скандинавия түбегінде орналасқан, көріп тұрғандарыңыздай. Жалпы Норвегия Швециямен, Ресеймен және де Финляндиямен шектеседі. Жалпы Норвегия туралы мынандай сұрақ келіп жүр. Су электр станциясы бойынша ең көп қуат өндіретін мемлекет деп. Яғни ол бізде дұрыс жауабы Норвегия болады. Сонымен қатар Норвегия бізде мұнай өнімін шығарумен айналысатын мемлекет. Біз бір жылы осы Норвегияда өте қатты мұнайдың шамадан тыс атқылап кету нәтижесінде Атлант мұхитын ластаған бір история бар. Оған байланысты кино бар. Киноның атын ұмытып тұрмын. Бірақ сол егер алдағы уақытта есіме түсіп жатса, міндетті түрде жазып қоятын боламын. Сол кинода Норвегияның историясы айтылады. Яғни төгіліп кеткен мұнайдың Францияға, Англияға жеткізбей өртеп жібереді. Яғни сондай бір қызық историясы бар. Жалпы осы енді тікелей сұраққа оралайық. Үлкен жетістікке кіретін Еуропа елі, ол бізде Италия. Мына жерде орналасқан бүкіл 5 мемлекетімізде Еуропа елдері болып есептеледі. Жалпы көп рахмет.